Адам қазір қара күшпен емес, мимен жұмыс жасау керек. Наполеон Хилл деген адамның «Ойлан да бай» деген кітап бар. Әлемде қаншама адам осы кітапты оқи отыра, жай ғана оқып қана қоймай, осы жердегі жасай отыра, айтылған жасай отыра, мықты жетістікке жеткен адамдар. Ал бізде көп адамдар миының қабілеттігін пайдаланбайды, мимен жұмыс жасамайды. Бізде мимен жұмыс жасау деген қалай? Бізде біреу ойлайды, біреудің арманына жұмыс жасап жүре береміз. Яғни бізді болмайтын ақшаға біреу жалдайды, біз сол болмайтын ақшаға уақыт сатамыз, күш сатамыз, біліміміз сатамыз, энергиямыз сатамыз, қалса денсаулығымыз сатамыз. Ал былайша қарағанда адам миын жұмыс істете отыра, мысалы қандай да бір идеясын жүзеге асыра отыра, қара күш күндіз-түні 2-3 жұмыс істемей, аз ғана тиімді уақытта үлкен табыскер бола алады. Мендегі болып жатқан тегін сабақ дәл осыған бағытталған. Егер қаласаңыз, осы комментарияға тегін сабақ деп жаза кетіңіз, немесе менің жекеме өзіңіздің WhatsApp телефон номеріңізді қалдырыңыз.